Кешегі күннің өзінде облыс орталығында екі жол көлік оқиғасы орын алды. Алғашқы жол апатынан екі бірдей адам көз жұмған. Ал соңғысынан жарақат алғандар бар. Қазіргі таңда жол көлік оқиғаларының себеп-салдары полиция департаментімен анықталу үстінде. Ауруханадағы сырқаттардың жағдайы бақылауда. Мән-жайды тілшіміз толықтырады. 9-шы желтоқсанның таңы жайсыз атты. Тағы жол апаты. Қаланың қақ ортасында Қорқытата мен желтоқсан көшелерінің қиылысында қос көлік соқтығысты. Оқиға орнында екі адам көз жұмды. Бес адам көпбейінді ауруханаға түсіп, оның төртеуі амбулаториялық ем алуға қайтарылды. Қалған бір қыз қазір дәрігерлердің бақылауында. Қыз баласы травматология бөлімшесіне жатқызылды. Жатқызылғандағы диагноз кеуденің жабық соғылуы және төс сүйегінің жабық сынығы. Қазіргі таңда травматология бөлімінде консервативті ем қабылдауда. Кеше кешкілік Назарбаев даңғылы бойында орын алған жол апаты салдарынан облыстық көпбейінді ауруханаға үш адам келіп түсті. Оның екеуі реанимация бөліміне жатқызылды. Ал бүгін таңертең жансақтау бөлімінде жатқан науқастар хирургия бөлімшесіне ауыстырылды. Дәрігерлердің айтуынша науқастардың денсаулығы тұрақты. Облыстық қабылдау бөліміне үш азамат жеткізілді. Қабылдау бөлімінде екі азамат беттің үлкен скальпельденген жарақатына байланысты реанимация бөліміне екі адам жатқызылды, және бір адам амбулаторлы емге қайтарылды. Реанимацияға жатқызылған екі науқас қазіргі таңда жағдайларының тұрақталуына байланысты хирургия бөлімшесіне ауыстырылды. Назарбаев даңғыл бойындағы бұл жол көлік оқиғасы кешкі 19:30 шамасында болған. Оқиға әп-сәтте әлеуметтік желге тарады. Апат BMW және Ford маркалы автокөліктің соқтығысуынан орын алды. Абырой болғанда жан аман. Тергеп-тексеру барысында кінәлі жүргізуші қамауға алынды. Осы дерек бойынша қазіргі таңда Қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 2-ші бөлігімен тергеу жүріп жатыр. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Оқиғаның мән-жайы анықталуда. Кінәлі жүргізуші қамауға алынды. Облыстық полиция департаменті жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерді жол ережесін қатаң сақтауға шақырады. Айтып келмейтін апаттан аман болайық. Шолпан Исабекова, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.